нөмірі 23 жалпы білім беру орта мектебінде қазақ тілі мен қазақ әдебиеті пәні бойынша талап, еңбек, терең ой атты апталық өтіп жатыр. Бүгін апталықтың 4-ші күнінде 5 және 9 сыныптар аралығында Қарлығаш өлең өрлей бер атты жас ақындар мүшәйрасына келесі оқушылар қатысып, өз өлеңдерін жолдады. Ақынды кемең көп зерттей келе, өрімі жетеу жаздым бір өлең. Тыңдай әр өлеңін, қасиет кемелін, батпандай шындықта тереңдей көремін. Көп сөзбен созбай, заманнан тозбай, рухани күш беріп, ақтығын бұзбай. Қаламы сыр шерткен, үндесіп жүректен, қадірдің өлеңі жаныңа көлеккен. Жұмжыртай тұна, тыңдаған тына, ерітіп әр сөзі бойыңды тұла. Сөздің ең айқына, келмейтін қайтыма, шындықпен кестелген өлеңнің айқыны. Ақиқат айтудан ешқашан тайсалман, қадірдің қадірі осыдан байқалған. Байқаусар бесілі санаба ана туралы өлең. Сенің арқаң дүниеге келгенім, сенің арқаң өмір сүріп жүргенім. Уайымдайсың барлық жүрген жерімде, жымиясың жасаған бар ісіме. Айналайын деген қорыттай сөзіңді, аңсап кейде сағынамын мен сізді. Қарыздармын самайындағы ақ шашқа, апарсамды сонау Меккеге алысқа. Сенің күлкің өзгеше ғой бәрінен, қартайсаң да жассың маған әлі де. Сәтсіздікке тап болсам мен кей-кейде, жұбанышым өзің болдың өмірде. Мен Салхинова Сабина, 6-шы сынып оқушысымын. Қадірлі жан жоқ маған анашымдай, пейілін қазағымның даласындай. Анам барда құлазып еңсермеймін, шын бақыттың жүремін арасындай. Ана дара құлпырған гүлім менің, ана дана жүректегі жырым менің. Анам менің әлемнің ақтаңындай, анам барда есейіп бүгілмедім. Анама деп арнадым жырды осылай, анама деп сөйлейді тіл тосылмай. Анам барда сүйемін мен өмірді, анам менің мәңгілік шын досымдай. Ұйықтама қазақ тұр оян, қақып кетпе ұйқыға. Ұйықтап кетсең егерде ұрпағың қалмас артыңда. Теріс діндер шығыпты, сол діндерге ұрпағың еліктейді бұзылып. Әй қазағым, көтер басты, ұйықтама, ұрпағыңды абайла. Құдай өзі сақтасын, еліктесе терістіңде жастарың. Бұзылар қазақ қанада, бұзылар аты тек арада. Осы бастан көтер қазақ басыңды, тәрбиеле жас ұрпақты. Тұр қазақ, оян қазақ, ұйқыңнан тұр қазақ. 9-шы сынып оқушысы Марат Дәурен. Дүниеге келдім ата-анамның арқасында, шабыттана қадам бастым Алланың арқасында. Алғашқы рет қадам бастым, білім алдым, тәрбие алып көзімді аштым ұстаздардың арқасында. Ана тілімді үйреткен ұстаздарға алғысым шексіз, білім беріп айтқанына білім беріп отырсыз үміт үзбей, сол үмітті ақтаймыз біз болашақта. Елімізге қолғанатшы боламыз сендердің арқаңызда. Ұбайдуллаева Маржанай 5-ші Д сынып оқушысымын. Анама деген өлеңім бар еді, соны оқып берейін. Әр қашанда анам бар деп мақтанамын. Анама деп ән арнаймын, жыр жазамын. Ана менің ақ жүрегім киелім, қадіріңе қасиетің бас иемін. Ана сөзі шексіз қымбат мен үшін, ана ғана қуанады сен үшін. Жылылығын бар әлемге танытқан, баршамызға ана деген асыл жан. Ақ сүтін адалдықпен ақтайтын, тәрбиесін жадыма мен жаттаймын. Бір тілегім адамзатқа арналар, аман болсын әлемдегі аналар. Адалдыққа тәрбиелейтін баласын, ұқсамайсың ешкімге сен дарасың. Жанарыңнан тән басыншы көз жасың, бақыттым бір өзіңсің анашым.